осы комментарийлер көп жазады ғой, сол комментарийлер кейбіреулер боқтап жазады, кейбіреулер деген өзінің білімсіздігін көрсетіп жазады. Сол туралы айтып кетсеңіз, өйткені көбі түсінбейді де жаза береді, сол қарғысқа ұшырайды екен, соны айтып кетсеңіз. Бұның бәрі мысалы, сол енді мысалы мазхабшы біреуіне айтса, айтып оқыған, ой пәлен әуле сөйтіп деп жауап береді да, я болмаса осындай бір оқыған осындай болады екен. Оның бәріне мысалы мен өз басым соған сенбеймін де. Өз басым мысалы қанша осы дін зерттемін, не нәрсе болсын мен арабымнан сұраймын. Әуел соны тәжірибе іс жүзінде мен өз басымнан өткеруге тырысамын да. Осындай жағдай өзім басымнан өтті. Ата жолын осы сотталап қудалаған кезде керек инфо дейді, ана неше түрлі сайттар болды. Бұнен енді фу дегенді білмейміз. Сол кезде енді соларға кіріп маған бір үкім хабар келді. Енді саған қарама қарсы қайшы шыққандарға Алла тағаланың үкім көрсетеді, біреуінің мәшинесін жанып жатқанын көрсетеді, сондай сондай болды да. Мен бұны енді тексерейін дедім. Бұнда не шынында ғой ана хикмет, соны тексерейін деп жаңағыдай сайттарға кіремін да, ата жол туралы жазайын. Олар келді, ой сендер деген сектасыңдар, анау дейді боқтайды, жағыңа жұмыртқа, жағыңа жылан жұмыртқасын дейді. Мен әумин дейтін тұғым, мен әдейі соны әумин дейтін тұғым да. Соған сөйтсем кейіннен барады, мен кіргізбейді. Барлық жерге барсам сәлем тоқ бірін жауып тастағанда сайттар кіргізбейтін болды. Мен соған фбға амал жоқ келдім сол кезде. Оны түсінбедім ғой енді. Көріп отқан жоқ, біреулер мені боқтап қарғып жатыр, сен сектансыңдар, сендер өйтіп жатсыңдар, жұрттың ақшасын алғансыңдар, гәккусыңдар, гәккусыңдар дейді. Мен соны ана әбден нелеріне, жүйкелеріне тием, олар ақырында келіп неше түрлі маған қарғыс айтады, мен әумин дейтін тұғым. Әдейі қарғататын да, олар қарғайтын мен емес. Сөйтіп жүріп оны өтті өтті, сөйтіп бір күні мына академик кісі ғой, Мұхаммеди Ахмет деген, Ахмет Мұхаммед, сол бір күні жазыпты ПБ-да. Осы Тоқбергенге біреулер қарсы шықса, оның телефонын жоғалып қалады екен, бірдемеге ұшырайды екен деп. Сөйтсем жаппа жұрт жаза бастады, ой ол деген трол, ол деген ол сондай бір не жасайды деген сияқты. Мен сонда бар түсіндім, мен мына мен әшейін бір не қылып жүрсем, неге жауап берсем жұртқа Алла тағала сынақ салады екен ғой деп. Кейіннен енді маған арнаулы хабар келді, енді ондайды доғар деді маған. Мінекей доғар деді. Мен сосын енді неге дедім ғой енді, қаншама енді қарсы шығады, ең болмаса сынақ түсіп тоқтасын деймін ғой енді. Сөйтсем онда иманыңды енді жоғалтасың деді да. Сөйтсе ол сен иманыңа, сен ана жасаған нәрсеңе сен иманыңды айырбастайсың дейді. Бірақ сонда да қазір енді осындай арасында оны айналысып жүрмін. Ол неге арнаулы осы кейбіреулер болады, әбден шектен шыққан осындай сондайлар, енді ол өз ажалға бара жатыр ғой, қарғысқа. Соны алдынан тоқтату үшін мен ана өзіме қабылдап аламын да кәдімгі. Осындай жағдай енді бұл, енді бұл үкімдіден өтті ғой енді тәжірибе. Кезінде үлкенге қарсы сөйлегендер міндетті түрде Алла тағала оны бір ататын, әруақ ататын, әруақ ату деген қазір сол әруақ атсын дейді ғой. Иә, әруақ атсын деген бар ғой. Мен атсын деген осындай мен жағына жылан жұмыртқағанды көрді, алдыма келді мінекей. Өзіміздің бір шәкірттеріміз қарасам анау бетінің бәрі айналып кетті. Сонда ба түсіндім бұл деген өте ауыр нәрсе екен ғой деп, қарғыс екен деп. Сондықтан бұл енді мына дін адамына ешқандай ол қарғуға болмайды. Оны қарғығанмен де оның қарғысына Алла тағала қабыл қылмайды. Оның орнына біз иманымызды жоғалтамыз. Мінекей қайда тұр мәселе. Осыны көп түсінбейді да. Мен жинаған, егер біреуді қарғайтын болсам, мен онда иманымды беремін соның орнына. Мінекей қарғау деген дін адамы тақуалыққа, Аллаға жақындағаннан кейін ол ешкімді қарғап ол істеге шыға алмайды. Керісінше Мұхаммед пайғамбарымыз айтқан ғой, діншінің көзқарасын сақтаныңдар деген. Көрдің ба? Соған бізге мысалы қарсы шыққанды Алла үнемі жазалап отырады. Алла соғандай деп беріп қойған. Яғни мен кейде әдейі арандатамын қарсы шығуға, әбден ішін ақтарам. Сөйтем де қанша не айтса да оған иман берсін, иман берсін деп отырамын. Сөйтіп ақырында ол барады да бәрі сынаққа түседі. Қазіргі осы қарсы шығып жатқандар, жағадан алып жатқандар, бұлар тағдыр деген, шариғат деген екен дейді. Бұлар айтады да біз қазақпыз дейді, қазақ ұлтымыз, жердің егесіміз дейді. Осының бәрі жалғандық. Сен қазақ, бұл жердің егесі Алла тағала, Құдай жердің егесі. Сен қазақ деген біздің кезінде бабамыз болған, Алланың сүйікті құлы болған, сен соның атын жамылушысың ғана тек қана. Мінекей сен ұрпағы болып соның атын жамыл. Сен қазақ болатын болсаң, сен бірінші әуелі жерге өзің қызметіңді, маңдай терің сіңір, маңдай терің жерге тамсын сенің. Екіншіден сен қазақ болатын болсаң, шынымен табаның жерге жалғанып тұрсын.
Сонан жүрегің жермен соғады мінекей қазақпын. Әрбір сенің сөзің сол тұрған мына шөптерге, мына жан-жағыма жазылады мінекей. Мына егер де сол сен өзіңнің сол еңбегің сіңірмей, сен жерге жалғанып, сенің жетең санаң асылмай, сен қазақ ұлты болып саналмайсың мінекей. Сен қазақ болсаң, өт басыңды, анау шаналас жүрген қарындасыңды, мынау қызыңды, сенің ана әйеліңді жаулығын тартқыз міне. Сен әуелі сол отбасыңды қазақ қылсаң, сонда ғана сен айт, мен қазақ ұлтым деп. Болмаса мен жер менікі, ел менікі деп жастардың қанғы өзге ұлттарға жұдырығын ала жүрген, ол ертең сені Алла Тағала сол армян қылып оятады. Я сені анау Иван қылып қайттан оятады да, осындай сынақ салып қояды. Мінекей бұл Алланың мына карма заңдылығы. Мінекей нені жек көрсең, сендердің жек көргендерің ішінде жақсылық бар деген, жақсы көргендердің ішінде жамандық бар деген. Енді тағы бір хабар келді. Боздақтар сынақ болады деді. Мен шынымен мында ойын қорқып кеттім. Бұл қалай сондай боздақтар сынақ болады деп. Сөйтсем бұны қазіргі мына 40-тан жасы 40-қа толған, 40-қа дейін қаншама сөздер айтты, өзім былғады. Енді 40-қа толғаннан кейін ақыл енбей қазір масқапшы болып, сенің әруағың шерік-серік деп біреуді боқтап, біреуді кәдімгі жегізіп, қарғап жүргендер бар, коммент жазып, осыларға Алла Тағала үкім шығарып қойды мінекей. 340 мың пенде асқақтық деп жасады деді. Яғни қазақта 340 мың пенде асқақтық жасады, соның енді біразы көп болса, мың бар, екі бар, ақыреттік болды деді. Яғни қарғанын ажал күтіп тұр деген сөз. Ажал үкім шықпайды. Комментарий жазу алдында құрметті көрермен ойлану керек бірінші жазу алдында. Өткен ана комментарийдің арты қиын болуы мүмкін. Біз қарғамаймыз. Біз қарғасақ, керінше қайта бізді қарғатыңдар, керінше сендер сонымен бірге имен аласыңдар. Алла Тағала бізді солай сынақ салып қойған. Біз жинаған осы Алла Тағала жалбарғаннан инамыз, жарығымызды біреуге қарғасақ, шектен шықсақ, соған қоса береміз мінекей. Қайта соны жеңілдетеміз біз. Ал керінше енді бізді қарғасаңдар, Құдай оның артында мінекей біреулерін көрсетті. Тоқберген ағаны көрдім, артында дәу қара кісі еріп жүр. Маған айтты, ол Әзірейіл деп айтты. Мен бұған қуанған жоқ, мен бұған қорықтым бұдан. Себебі неге? Енді кімде кім ғана осындай тілде бір не қылатын болса, оған Әзірейіл жауап береді деген сөз. Ал ертең оның бәріне менде соған ақыретке барғанда менде жауап беремін. Мен неге солардың ажалына себепші болдым? Неге мен сондым? Сондықтан мына бір жағынан біз мына қазір сендерден мына осындай бейбастақ сөйлейтін мына жастардан шынымен қорқайын дедік. Біз қаяққа бара жатырмыз? Бұлардың бәрі болашағы жоқ. Ертең сендердің балдарың кемсіп туады ана сөздерінен. Ертең тіптен болмаса жасың келген кезде ана нәрсенің бәрін сенің алдың алып кетті да, сені өзің балаңа боқтатады, басқаңа атады, басқа қарғатады. Құдай бәрі карма заңдылығы ғой. Осыны сендер жастар ойланыңдар. Ертең көсесіңдер, ақылдарың жетесіңдер. Сонда осы мына ол жас кездеріңде жаңағы боқтарыңды өздерің Алла Тағала сол өздеріңе тазартқызады мінекей. Ол Құдайдың заңдылығы. Сонымен құрметті көрермен, біріншіден жаңағы комментарий жазу алдында бірнеше рет ойланып алыңыз. Енді қазақта айтады, аруақ ұрсын, аруақ атсын дейді, ол жай сөз емес. Енді Тоқберген ағаны көп танымайтындарға айтып кететін, енді ауызы дуалы адам десем артық болмас, ақпақсылықты меңгерген адам. Сондықтан бірімізге абай болайық, абай сөйлейік, абай комментарий жазайық, бірімізді біріншіден түсінуге тырысайық, бірімізді түсініп сыйласуға тырысайық. Осы жерден бір үлкендерге бір айтып кететін бір нәрсе бар да, бізге осыдан бір жыл ма, бір екі жыл бұрын хабар келген, мына үлкендік жасқан кемпірлер өздерінің балдарын қарғап сөйлейді, қатағалдыр дейтін еді. Өйткені онда жаулық жоқ, онда не жоқ, сол ана сөзімен қатағалдыр дейді. Бұрынғы мейлі кемпірлер, әжелер не айтса да, сөйтсе ол өзінің иманын қоса береді екен да, ол ана дарымайды май. Сонда шешенің сөз боқ дейтін себебінің өзі қазақ көрдің ба? Ол қанша қарғысына баласын қарғап атқанмен де, ол өзінің жинаған анасын нұрын қоса береді екен. Сондай болған екен. Енді қазір бұларда біздің қазіргі тұрған үлкен әйелдеріміз ондай нәрсе жоқ қой. Керінше қара қуатты жайнап алған, сол қара қуатын үлкендер беруші қоса береді. Мен кімге ұрсам да, не қылсам да, мен өзіменен не қоса беремін. Бұл енді тағы, ол неге жүрмейді? Бұл жағдай енді мен ана керінше, егер де менің балдарым қарсы шығатын болса, мен әйелдерім қарсы шығатын болса, Әбіліс ол екі ортан солай үзеді. Мен осы мысалы, егер де әйелім қарсы шығатын болса, сол арқылы менің әйелім балдарыма зиян тигізеді. Өйткені арадағы байланыс жібін үзеді мінекей. Бәрі ана арқылы ғой.
сондай жағдайда болса, міне осы дінді, тақуалықты, сопылық берген бұл сынақтар кейін осы халықтың арасында көбе береді. Осындай біздің әйелдеріміз үлкен жасқа келіп, баяғы жас кезден үйреніп қалған беттен алып, осы аран үзет, осындай жағдай кезде мінекі Шәкәрім атамыздың айтқан кемпірімнің жоқ қуаты, ғылымнан жоқ суаты деген міне сөздің мағынасы осында екен да. Сондықтан мен өз үйімнен өзім қашып кеттім. Себебі мен балдарыма зиян тимесін, немелеріме зиян тимесін, алыстан онан да мен оларға қуат қосып тұрайын. Міне. Міне осындай өткені әрбір бана ісіне мен үндемесем де, ішіне назданамын ғой. Анау дұрыс деме дау. Мынау не қылды деп жалаң бас жүрсе, оған да ұрсамын. Осыдан мен өзімнің керінше мен бүлдіреді екенмін да. Бұл өзің тұқымыңнан жүреді. Ал қалған халыққа мен біреуге ұрсам, біреуге жекірсем, мұнылсам, боқтасам, онда мен боғауыз білмеймін, бірақ боқтасам, онда керінше мен иманымды қоса береді екен. Міне, әруақтарың, енді сен ондай істеме, енді иманыңды өзің сақта деген, маған сол келген аманат осы екен, неге. Бұны да біле жүрген дұрыс.